Ассаламу алейкум, құрметті студенттер. Мінекей бүгінгі темамыздың аты Муавр Лапластың локалдық һәм интегралдық теоремалары деп аталады. Әлбетте, бұл теоремалар біз ақырғы лекциямызда өткен Бернули схемасы үшін шек теоремалар болып есептеледі. Пьер Симон Лаплас 1749-1827 жылдарда жасаған белгілі француз математигі, физик һәм астроном. Авраам де Муавр 1667-1754 жылдарда жасаған шығысы француз болған англичан математигі. Бұл теоремалардың ұлыма көріністе, 1812 жылы Лаплас тарифінен дәлелленген. Ал бұнан алдын 1730 жылы болса, Муавр тарифінен бұның дара жағдайы дәлелленген. Сондықтан бұл теорема Муавр-Лаплас теоремасы атымен жүргізіледі. Әр бірінде пыға тең ықтималдық пен жүзеге асатын һәм 1 минус пыға тең ықтималдық пен жүзеге аспайтын а уақиясы үстінде жүргізілген қаресіз n сынауды қарастырамыз. Осы n сынауда а уақиясының дәл m мәрте жүзеге асуының ықтималдығын pnm арқылы белгілейміз. Егер де біз жоғарыда үйренген Бернули формуласыменен бұл n сынаулар саны шыда жетерлі дәрежеде үлкен болғанда бұл ықтималдықты есептеу жүді құрамалы есептеуларға алып келеді. Міне, бұл сөзіміздің дәлелдері ретінде төмендегі мысалды көріп өтеміз. Мысал, базы бір қарханада таярланған бұйымның жарамсыз болу ықтималдығы 0,2-ге тең болсын. Таярланған 500 бұйымның ішінде жарамсыз бұйымлар санының а 10-ға тең болуының, б 10-нан 20-ға шекем аралықта болуының ықтималдығын табу талап етілсін. А пунктінде, демек, сынаулар саны n 500-ге тең, ықтималдығымыз 0,2-ге тең, онда бұл жерден Q-дың, яғни а уақиясының жүзеге аспауының ықтималдығы 0,98-ге тең екендігін анықлаймыз. Солай етіп, Бернули формуласына қойсақ, біз төмендегі есептеуларға келеміз. Яғни 500 факториал, 490 факториал, 0,2-нің 10-ші дәрежесі, сондай-ақ 0,98-дің 490-ші дәрежесін есептеуге тура келеді. Әлбетте, бұл есептеулер арнаулы калькуляторларсыз, әлбетте қиын, арнаулы калькуляторлар менен де бұл санлардан келіп шыққан санлар, қаналар калькулятор экранына сыймауы мүмкін. Сондықтан біз бүгінгі үйренетін шек теоремаларымыз осындай құрамалы есептеуларды аңсат шешу ұсылы болып есептеледі. Демек, Муавр-Лапластың локалдық теоремасы. Егер де Бернули схемасында ең жетерлі дәрежеде үлкен сан болса, ал p 0 менен 1-дің арасында һәм тұрақлы сан болса, онда жоғарыдағы pnm ықтималдық мынау функцияның мәнісіне жуық тең болады. Бұнда Фиатикс Гаусс функциясы деп аталады, һәм оның аргументін x, міне мынау хаос ішіндегі формула жәрдемінде анықлаймыз. Гаусс функциясының мәнісілері арнаулы таблицада берілген болады. Бұл таблицадан пайдалануда біз төмендегі қасиетлерге ұтвар қаратуымыз керек болады. Біріншіден, бұл жұп функция, 5x функциясы, сондықтан кестеде тек оның оң аргументлері үшін ғана мәнісілері берілген. Екіншіден, 5x монотон кемиюш функция, яғни x шексіздікке ұмтылғанда функцияның шегі 0-ге ұмтылады. Үшіншіден, x-тің мәнісі 5-тен үлкен болса, онда функция мәнісін шамаменен 0 деп алып кетеміз. Себебі x-тен 5 болғанның өзінде функцияның мәнісі оғада кіші сан болады. Яғни, міне көріп тұрғаныңыздай, мына мәніске ие болады. Сондықтан арнаулы таблицаларда x-тің 5-тен үлкен мәнісілері үшін таблица мәнісілері давам еттірілмеген. Міне көріп өтілген формуланы пайдалану үшін мысал көріп өтеміз. Мысал, магазинге кірген қаридардың һәр бірінің сауда істеу ықтималдығы 0,75-ге тең. Магазинге егер де 100 қаридар кірген болса, оның дәл 80-нің сауда істеу ықтималдығын анықтау талап етіледі. Шешілуі, демек, сынаулар саны оға да үлкен 100-ге тең. M 80-ге тең. P 0,75, бұлнан Q 0,25. Жоғарыдағы формула бойынша аргумент мәнісін анықлаймыз. Демек, аргументтің мәнісі 1,16-ға тең екенлігін анықладық. Енді кестедегі мәнісі бұл жерде алынған функцияның 1,16-тағы мәнісі 0,10-нан 2,36 екенлігі алынған. Мінекей, мен қазір сіздерге бұны қалай анықлауды кестеде көреміз. Міне, бұл функцияның мәнісілер кестесінің бір бөлігі бұл жерде келтірілген.
біздің жоғарыдағы аргументіміз 1 бүтін 16-ға тең еді. Міне 1 бүтін 10 бірлікті бияқтан аламыз 6. Ал һәр бір ықтималдықтың алдында 0 бүтін бар. Бұны қысқалық үшін тастап кетілген. Сондықтан функцияның 1 бүтін 16-ға тең аргументке сәйкес мәнісі 0 бүтін 10-нан 2036 екендігін көреміз. Һәм бұл анықланған мәністі жоғарыдағы формуламызға апарып қойып, ізденіп отырған ықтималдықтың неге мынау мәніске тең болатынын анықтаймыз. Енді біздің мысалымызда жоғарыда келтірілген мысалымыздан қарай отырып, сіздер мынау тапсырманы өздеріңіз орындасаңыз болады. Яғни бұйымның жарамсыз болып шығу ықтималы 0/2-ге тең, даярланған 2500 бұйымның ішінде дәл 50-нің жарамсыз болу ықтималын табуымызға болады. Неге бұл жерде жауаптардың вариантлары келтірілген? 5 вариант, соның ішінде сіздер дұрыс жауапты анықтауымыз керек. Біз жоғарыда мысал келтіргенімізде Б пунктінде мінекей жарамсыз бұйымдар санының 10-нан 20-ға шекемгі аралықта болуының ықтималдығы сұралған еді. Егер біз Муавр Лапласының локалдық теоремасын үйренген жағдайда да бұл ықтималдықты есаплау үшін 11 мәрте есаплап ықтималдықты қосуымызға тура келеді 10-нан 20-ға шекемгі мәнісілерін. Демек және де біз Муавр Лапласының локалдық теоремасын үйренген алда да машақатлы құрамалы есаплауларға дұсластық. Ал біздің келесі үйренетін Муавр Лапласының интегралдық теоремасы соңғы машқаладан бізді құтқарады. Демек Муавр Лапластың интегралдық теоремасы. Егер де А уақиясының һәр бір сынауда жүзеге асу ықтималдығы тұрақлы һәм 0 менен 1-ден өзгеше болса, онда А уақиясының N сынауда А реттен Б ретке шекемгі аралықта жүзеге асу ықтималдығы неке шама менен мынау функцияның мәнісіне тең. Бұнда x1 аргумент мынау көрінісінде һәм x2 аргумент мынау көрінісінде анықланады. Бұнда φx функциясы мынау интегралдың мәнісіне тең. Әлбетте бұл интегралды есаплау мүмкіняті жоқ, сондықтан бұл функцияның да арнаулы мәнісілер таблицасы берілген. Бұл таблицадан пайдалануда біз бұл функцияның төмендегі қасиеттеріне етібар қаратуымыз керек. Біріншіден φx функция тақ функция, екіншіден φx монотон өсуші функция, үшіншіден x шексіздікке ұмтылғанда функцияның шегі 0.15-ге тең болады. Яғни x5-тен үлкен болғанда бұл функцияның мәнісін дерлік біз 0.15-ге тең деп қабыл етіп кетеміз. Себебі x5 болғанның өзінде функцияның мәнісі 0.15 санына шексіз жақынасатынын көреміз. Демек, сондықтан кестеде функцияның мәнісілері тек қана x-тің 5-тен кіші болған мәнісілері үшін ғана берілген болады. Соңғы Муавр Лапластың интегралдық теоремасын қолдану үшін неке мысал көреміз. Жаңадан туылған мың нәрестенің ішінде ұл балалар саны 495 пен 520 аралығында болуының ықтималдығын табу талап етілген. Бұнда һәр бір ұл баланың туылу ықтималдығы p тең 0/151-ге деп берілген. Олай болса, қыз балалар туылу ықтималдығы 0/149-ға тең екен. Демек, жоғарыдағы берілген аргументтерді есаплау формулалары бойынша аргументтердің мәнісілерін есаплап аламыз. x1-іміз -0/195-ге, x2-іміз 0/163-ге тең болады. Онда жоғарыдағы Муавр Лапласының интегралы формуласына қойсақ, φx2 минус φx1. x2-нің таблицадағы мәнісі 0.163-тегі мәнісі 0.3289. Ал функцияның тақ екендігін есапқа алсақ, 0.95-тің алдындағы минус алдына шығып, 0.95-тегі мәнісі 0.2327. Бұндан соралып отырған ықтималдықтың мәніске ие екендігі келіп шығады. Неке бұның ұяғында бұл формулалардың қолданылуына тәрқилы мысалылар келтірілген. Хәм сіздер қалған материалларды біздер берген этимология файлынан бұл формулалардың дәлелденуін, хәм басқа да соралған барлық мағлұматларды, өздеріңіз қызықтырған мағлұматларды алуыңызға болады. Дұққатларыңыз үшін рахмет.